Сәлем достар, рухани сторителлинг каналына қош келдіңіздер. Шағаланың неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Бағзы заманда адам атаның жерге түскенін естіп, бүкіл жанды жансыз тіршілік иесі Тәңірдің халифасын бір көруді арман етіпті. Жида тауын бетке алып, оны іздеп шығады. Адамның келбетін көрген аң құсқа қасиет қонады. Адамның табаны тиген топырақ пен шөпке кие дариды екен. Тек теңіз ғана халифаны көре алмай ынтығыпты. Таудай-таудай толқынмен арқырап келіп жартаспен жағаны ұрса да адамға жете алмапты. Содан Құдайға мұңын айтып, «Уа Тәңірім, сенің халифаңды мен де бір көріп жұпар иісін ескеп, құмарым бір қанса ғой шіркін, неге мені жібермей байлап қойдың? Ең болмаса, бір тамшым көріп келсе ғой» деп зар еңірепті. Кенет Құданың құдіретімен теңіз толқынының көбіктері жағаға келіп, өздігінен жинала берді. Бір жерге үйіліп, одан құс пайда болады. Ол тоқтаусыз ұшып, Жида тауына жетіпті. Адам атаның қолына қонып, теңіздің сәлемін жеткізген екен. Адамның мүбәрәк қолына қонған соң, шағалаға кие дарыпты, ұрпағы көбейіпті. Оның үнемі толқын қуалап жүретіні теңіз тамшысынан жаралған себебінен екен. Теңіз де оған риза болып, өз жанынан мекен беріпті. Ертеде су бетінде адасқан теңізшілер шағаланы көрсе, жағаға жеткіз, жағаға деп айқалап қуанады екен. Кейін жағала сөзі шағала болып өзгеріпті. Ертеде жайық өзенінің бойында сарайшық деген алып шаһар болыпты. Оны қаһарлы хан билепті. Ханның Айнамкөз деген сұлу қызы болыпты. Ол серуенге шыққанда ел жұртты оған тік қарамау үшін басын иіп көздерін төмен сүреді екен. Бірде ханшайым серуенге шыққанда бір жігіт оған қарап қояды. Сөйтіп, ғашық болады. Айнамкөз де оны ұнатады. Ғашықтың сезім екеуін шырмап бірін-бірі көрмесе тұра алмастай күй кешеді. Ханшайым іш қыса болып сарайдан шықпай жатып алады. Жігіт ғашығын аңсап, түнде сарайға ұрланып кіреді. Екеуі айлы түнде сырласып отырғанда үстінен нөкерлері түседі. Олар жігітті желкелеп ұстап, ханның алдына келеді. Хан бірден басын шабуды бұйырады. Бірақ қыз әкесіне жалынып, өлтірмеуді сұрайды. Хан ендеше елсіз аралға апарып тастаңдар деп әмір береді. Сөйтіп, жігітті Хазар теңізінің ортасындағы елсіз аралға апарады. Жігіт аралда жатып, ғашығын сағынады. Жетейін десе, не қайық, не кеме жоқ. Аралда тек шағала мекендейді екен. Сонда Құдайға жалынып, сүйіктісін бір көруді армандайды. Тәңірісі тілегін қабыл етіп, жігітті шағалаға айналдырыпты. Қолына қанат біткенде, дамылсыз ұшып, ғашығына жетеді. Айнамкөз де құстың көзіне қарап, сүйгенін бірден таниды. Екеуі биік қамалдың төбесінде тұрып, сырласатын болыпты. Әр қарай шағала туралы қызықты мәліметтер. Шағалалар – татрең тәрізділер отряды, шағала тұқымдасына жататын құс туысы. Қазақстанның кез келген су алабында кездесетін 9 түрі бар. Шағалалар жақсы ұшып, жүзеді, бірақ суға сүңги алмайды. Қанаттары ұзын, аяқтары қысқа, аяқ саусақтарының арасы жарғақты. Шоғыр құрып, тіршілік ететін түрлері де бар. Ұясын жерге, шың басына, судағы жартасқа, шөптен жасайды. Ірі жәндіктер мен моллюскалармен, тышқан тәрізді кеміреушілермен, балықтармен қоректенеді. Шағалалар басқа құстардың жұмыртқасын, олжасын ұрлап жейді. Тіпті басқа шағалалардың да балапанына шабуыл жасауға бар. Шағаланың үлкен және кіші түрі болады. Ең жас тұқымдастарының салмағы 100-150 грамм, ал ең ірі теңіз шағаласы 2 келіге дейін жетеді. Олар отырлық өмір тәртібімен күн кешеді. Бір отырда 10 мыңнан астам шағала болады. Бұл құс түрі кез келген материалдан кез келген жерге ұя сала алады.
шөп, бұтақша, қауырсын, тордың қиындысы, консервілі банкі, басқа да қоқыс қалдықтары оларға ұя болуға жарай береді. Олар өте табанды құс. Олар әлемнің түкпір-түкпірінен суы бар жердің барлығында кездеседі. Кей шағалалар судан жырақтау жерге тұрақтайды. Жүзетін жарғақ қанаттары бар болса да мұхит қысына жатпайды және ешқашан судан тым алыс жаққа бармайды. Шағаланың ұрғашысы 2-3 жұмыртқа басады. Бір айға жуық еркегі де ұрғашысы да басып балапан жасап шығарады. Алда-жалда жұмыртқасына бірдеңе болса, басқа шағалалар жарып жеп қояды не жай ғана су шайып әкетеді. Осы жағдай қайталанса, 3-4 рет қайталап жұмыртқа басалады. Бұл ұрпақ сақтап қалудың амалы. Жаңа туған шақалақтардың қоңыр шұбар мамығы болады. Бұл оларды сыртқы қауіптерден қорғап тұрады. Ұшып үйренбейінше ұяда жатады. Бұл шақта оларды ата-анасы қоректендіреді. Сондықтан 10 шақты шақалақтан 2-3 шағала ғана аман қалып өсіп жетіледі екен. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.